10 шақты күннен кейін Қытайда Азия ойындары басталады. Бүгін осы байрақты бәсекеде бағы жанғандарға қанша сыйақы берілетіні жарияланды. Азия ойындарының жеңімпазы атанған спортшы 10 000 доллар, ал оның жаттықтырушысы 5 000 доллар ақша алады. Жарыстың күміс жүлдесін иеленген спортшы 5 000 долларға ие болса, жаттықтырушысына 3 000 доллар бұйырады. Қола жүлдегердің де қоржыны құрғалмайды. Спортшыға 3000, бапкеріне 2000 доллар беріледі. Жалпы Азия ойындарына сарықұрлықтың 45 елінен спортшылар қатысады. Жерлестеріміз спорттың 26 олимпиадалық түрмен, тағы 6 олимпиадалық емес түрлерінен ел намысын қорғайды.